Азан KZ Ислам порталы ұсынады. Ұстаз Ерсін Әмре Абу Юсуфтың Құран тәпсірлері бойынша бейне дәрістерінің топтамасы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İnşallah Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın қалауымен Бақара сүресінің тәфсірін үйренуді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен соңғы дәрісімізде Бақара сүресінің 184-ші аятының тәфсірін үйреніп, тәфсірімізді тамамдаған болатынбыз. Келесі аят бұл да оразаға қатысты, Рамазан айына қатысты аят болып табылады. Allah Subhanahu wa Ta'ala Baqara suresinin 185-ci ayatında былай deydi. Şehru Ramazan allazi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Аталмыш күндер. Мынау Құранның аудармасында жақшаның ішінде аталмыш күндер депті. Яғни аталмыш күндер деген біз өткен дәрісімізде үйренген айяма мa'дудат, яғни ораза аталмыш санаулы күндерде парыз етілді деген аятқа байланысты. Әлгі аталмыш күндер, яғни санаулы күндер, адамдар үшін тура жол басшы һәм тура жол басшылық пен ақ пен қараны айырудан айқын дәлелдер, аяттар түріндегі Құран түскен Рамазан айы дейді. Яғни алдыңғы 184-ші аяттағы санаулы күндерде сендерге ораза парыз етілді деген аяттағы санаулы күндер, ол оразаның, яғни Рамазан айының күндері болып табылады. Рамазан айы қандай ай? Алла Субханаху Тағала ол жайында айтып жатыр. Шахру Рамазан аллази унзила фихи ал-Qur'ан. Рамазан айында Құран нәзіл етілді дейді. Худал лин-нас. Яғни адамдарға тура жолды көрсететін жолбасшы болып. Ва баййинатин минал худа. Және сол хидаятты көрсететін жол басшылықтың анық айқын дәлелдерімен дейді. Уәл фурқан, және фурқан дегеніміз, яғни ақ пен қараны ажырататын. Яғни бұл жерде жалпы Алла Субханаху Тағала Құранның сипатын келтіріп жатыр. Худал лин-нас. Бірінші сипаты адамдарға тура жол көрсетеді дейді. Екіншісі уа баййинатин минал худа. Сол анық тура жол деп жатыр. Үшіншісі уәл фурқан, яғни жақсылық пен жамандықты ажыратып беруші дейді. Алла Субханаху Тағала бұл жерде біріншіден Рамазан айында Құранның түскендігін айтып жатыр. Құран Рамазан айында кімге түсті, немесе қайда түсті? Жалпы тәфсір ғұламалары Рамазан айында Құран лаухун махфуздан Байтул Иззаға, яғни аспандағы Байтул Иззаға түсті дейді. Бұл жердегі Құранның түсуі сол лаухун махфуздан аспандағы Байтул Иззаға түсуі айтылып жатыр дейді. Оған қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан біраз хадистер бар. Және сондай-ақ Құрандағы унзила сөзі де, аяттағы унзила сөзі де бұл жердегі түсу бір рет түсу екендігін білдіреді. Жалпы Құран, Алла Субханаху Тағала Құранда айтқандай, бірінші лаухун махфуздан Байтул Иззаға түсті, одан кейін Байтул Иззадан 23 жыл көлемінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға түсіп отырды. Араб тілінде жалпы түсу егер бір рет қана болса, оған әнзәлә немесе унзилә деген сөзді айтады. Әнзәлә бір рет түсірді.
унзила бір рет түсті. Наззала қайта-қайта түсірді. Нуззила қайта-қайта түсірілді деген мағынаны береді. Алла субханала тағала осы Құранның лаухул махфуздан Байтул Иззаға түсуін айтқан кезде унзила деген сөзді қолданды. Унзила яғни бір рет түсу. Ал Құран түгелдей лаухул махфуздан Байтул Иззаға бір рет түскен. Кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Құранды түсіру жайында Алла субханала тағала аятта айтқан кезде инна нахну наззална алейкал Құрана танзила. Біз саған Құранды наззала, яғни қайта-қайта түсірдік дейді. Неге бұл сөзді қолданып жатыр Алла субханала тағала? Себебі Құран 23 жыл көлемінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға түсіп отырды. Яғни Рамазан айы бұл Құранның лаухул махфуздан Байтул Иззаға түскен айы болып табылады. Құран Жибрил алейхиссаламның пайғамбарымызға келіп иқра деп айтқан айы емес. Яғни Құранның пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға түскен айы емес. Құран Рамазанда түсті деген кезде осы бір рет лаухул махфуздан Байтул Иззаға түсуі айтылады. Құранның түсуінен мақсат Алла субханала тағала айтып жатыр, худал линнас. Адамдарға ақиқат етіп түсірілді дейді. Ақиқатты көрсететін, тура жолды көрсететін. Енді бұл жердегі адамдар сөзінен мақсат кімдер? Шынында, ақиқатында Құраннан кім хидаят іздейтін болса, Құранға иман келтірген болса, Құранды Алла субханала тағаланың кәләмі деп қабылдаса, Алла субханала тағала ол адамның қалбын, жүрегін ашады, Құранның нұрын ол адамның жүрегіне кіргізеді. Сол үшін Алла субханала тағала басқа бір аятта худан лил муттақин. Худан лил муттақин, яғни Құран тақуаларға тура жол деп жатыр. Тақуаларға тура жол. Яғни бұл жердегі адамдарға деген сөзден мақсат негізі тақуаларға. Енді жалпы Алла субханала тағала Құранды бүкіл адамзатқа жіберді. Егер бүкіл адамзат Аллаға иман келтіріп тақуалыққа түсетін болса, тақуалық жолын ұстанатын болса, онда барлығына ол тура жол болар еді. Бірақ егер адам иман келтірмесе, Алла субханала тағала оның жүрегіне Құранның нұрын кіргізбейді. Сол үшін Құранға иман келтірместен Құранды оқыған, Құранды жаттап алған, Құраннан қате іздеп, сол үшін Құранды үйренген адамдар бар. Алла субханала тағала олардың қалбын ашқан жоқ. Неге? Себебі олар Құранға иман келтіріп Құранды үйренген жоқ. Керісінше Құраннан қате іздеп, тағы да басқа да жаман ниеттермен Құранды үйренді. Алла субханала тағала Құранды оларға хидаят етіп берген жоқ. Және сондай-ақ худал линнас деген сөздің мағынасы кейбір ғұламаларымыз айтады. Басқа екінші аятпен бұл аятты байланыстыратын болсақ, худал лил муттақин, тақуаларға тура жол деген аятпен байланыстыратын болсақ, онда яғни шынайы адам деген атауға лайық бұл тақуалар ғана дейді. Алладан қорқып, Аллаға иман келтіріп, Алланың кәләміне сеніп, Алланың кәләміне ерген адамдар, міне солар шынайы адам деген атауға лайық адамдар. Ал егер адам бұл дүниедегі негізгі мақсатын ұмытып қойып, бұл дүниедегі негізгі уайым қайғысы жеу, ішу болатын болса, Алла субханала тағала ол адамдар жайында улайка кал ан'ам балхум адал, олар хайуан секілді деп жатыр. Яғни ол адам өзің негізгі адамдық қасиетін жоғалтқан. Ал кім тақуалық жолында болса, ол адам шынымен де адам деген атқа лайық пенде болады. Ва байинати минал худа. Және Алла субханала тағала худа сөзін тағы екінші рет қайталап жатыр. Бірақ бұл жерде сол тура жолдың анық айғақ дәлелдері деп жатыр. Анық айғақ дәлелдері. Бұл неге бұл сөзді қайтадан қайталап жатыр? Себебі ғұламаларымыз айтқандай, Құрандағы Алланың тура жолы, анық айқын, Құрандағы жалпы дәлелдер тура жолға бастайтын екі түрлі болады дейді. Біріншісі анық ашық дәлелдер, оны кез келген адам оқып түсіне алады. Екіншісі ғұламалар үшін, және сондай-ақ Алла субханала тағала қалбын ашып, өзі белгілі бір деңгейге жеткен уәлилік, яғни Алланың досы болу, әулиелік деңгейге жеткен адамдарға
Алла субханала тағала тура жол етіп беретін аяттар. Яғни кейбір аяттардан мысалы жалпы авам халық бір ерекше мағыналарды байқамауы мүмкін. Бірақ Алланың сүйікті құлдары, Алла жүрегін ашқан құлдар ол аяттарды оқыған кезде ол жерден осы хади, худа, яғни тура жолды табады. Ондай болатын болса, Құрандағы аяттар, яғни тура жолды көрсетуші аяттар, бірі анық ашық болған, екіншісі белгілі бір деңгейге жеткен, Алла жүрегіне арнайы білім салған адамдарға тура жол болған аяттар. Алла субханала тағала соны айтып жатыр. Яғни жалпылама тура жол болған аяттар және уабайинатин минал худа, айқын дәлелдерге негізделген тура жол болған Құран деп Алла субханала тағала айтып жатыр. Және уәл фурқан, фурқан дегеніміз яғни ақ пен қараны ажырататын. Ондай болатын болса, Құран бұл біріншіден тура жол, екіншіден бізге ақ пен қараны ажыратып беретін Алла тағаланың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға түсірген қияметке дейін қалатын соңғы кітабы болып табылады. Алла субханала тағала ары қарай айтады: "Фаман шахида минкумуш шахра фальясум". Ал кім сендердің қайсың осы айды көрсе, ораза тұтсын деді. Яғни осы айдың туғанын көрсе, кімде-кім мұсылман болған халінде, ақыл есі орында болған халінде, балиғатқа жеткен халінде, ауру болмаған, сапарда болмаған халде айдың туғанын көрсе, Рамазанның күнін басынан кешетін болса, онда ол адам ораза тұтсын деп Алла субханала тағала айтып жатыр. Неге біз бұны бұлай тәпсірлеп жатырмыз? Себебі келесі аяттарда Алла субханала тағала сапарда болған адамға, ауру болған адамға ораза ұстамауға рұқсат береді. Ал бұл жерде фаман шахида минкумуш шахра фальясум, кімде-кім айдың туғанын көрсе, ораза тұтсын деп жатыр. Яғни ораза тұту міндет. Ораза тұту кімге міндет? Біріншісі мұсылман адам, ақыл есі дұрыс адам, балиғатқа жеткен адам, және аузын ашуға әлгі рұқсат болатын жағдайда болмаған адам. Ауру болмаған, сапарда болмаған, немесе әйел болса жүкті болмаған, және емізулі баласы болмаған әйел. Енді жүкті әйелдің мәселесінде ғұламаларымыз егер жүктілігіне зиян келмейтін болса, онда ораза тұтуы міндетті дейді. Алла субханала тағала бұл аятта ораза тұтудың міндет екендігін айтып жатыр. Бір топ ғұламалар біз өткен дәрісімізде 184 аятты түсіндірген кезде айтқанымыздай, осы аятпен, яғни осы сөзбен әлгі сапарда болмаған адамның ораза тұтуы міндетті болды да, алдыңғы орнына фидия бере салу мүмкіндігі ол үкім жойылды дейді. Алла субханала тағала ары қарай айтады: وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Бұл аятқа тоқталудан алдын тағы бір мәселені айтып кету керек. Енді бұл жерде мынау кімде-кім айдың туғанын көрсе, ораза тұтсын деген бұл әрбір адамға міндет сияқты көрінгенімен, негізінде әрбір адамның жеке оразаның айын көруі міндетті емес. Ғұламаларымыз егер күн ашық болатын болса, аспанда бұлт болмаса, онда көптеген адамдардың куәлігі қажет дейді. Егер күн бұлт болатын болса, онда бір әділ, тақуа, өтірік сөйлемейтін сенімді адамның куәлігі жеткілікті дейді. Яғни мен оразаның айын көрдім дейтін болса, онда ораза тұту міндет болады деді. Яғни бұл мысалы бір қалада, бір елді мекенде болған адамдарға қатысты. Енді басқа ұзақ жерде болған адамға қатысты, мына қаладағы адамның айды көруі, екінші қаладағы мұсылмандарға оразаны міндеттейді ме, міндеттемейді ме деген мәселеде ғұламаларымыздың арасында әртүрлі көзқарас бар. Біздің ғұламаларымыздың көзқарасы бойынша жердің қайбір жерінде айдың туғаны байқалса, айдың туғаны анық болса, онда басқа жердегі мұсылмандарға да ораза тұту міндетті болады деді. Енді қазіргі кезде бұл ай көру мәселесі алдыңғы уақыттарға қарағанда қайда жеңілдетілген, себебі қазіргі уақытта
Алланың бізге берген үлкен нығметтері бар. Әлгі арнайы сол айды бақылайтын түрлі ғылыми техникалардың дамуы, тағы да басқа да айдың туғанын білетін, зерттейтін тәсілдердің дамуы, бұның барлығы айдың қай уақытта туатындығын білу жолдарын альхамдулилля жеңілдетті. Алла субханаху тағала ары қарай айтып жатыр: وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Ал кім ауру болса, не сапарда болса, онда басқа күндерден дәл сондай мерзім тұтсын деді. Яғни біз өткенде айтып кеткендей, وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَأَفْطَرَ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Ал кім ауру болса, не сапарда жүріп, аузын ашса, онда басқа күндерден дәл сондай мерзім тұтсын деген мағына аяттан шығады. Бұл негізгі ғұламалардың көзқарасы. Біз өткен дәрісте бұл мәселені айтып кеткен болатынбыз. Кейбір ғұламалардың көзқарасы бойынша сапарда жүрген адамның ораза тұтпауы міндетті. Олар сапарда жүріп ораза тұтса, оның оразасы қабыл болмайды, бәрібір қайтып ораза тұтып беру керек деп айтады. Және олар бұл аятқа қосымша тағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисін дәлелге келтіреді. Лайса минал бирри ас-сияму фис сафар. Яғни сапарда жүрген кезде ораза ұстау жақсылық емес деген хадисті дәлелге келтіреді. Бірақ біздің ғұламаларымыз ол хадистің айтылу себебі бар екендігін, ол хадис сапарда жүріп ораза тұтып қатты қиналған адамдарға қатысты екендігін айтқан. Ол хадистің айтылу себебі бар. Ал басқа хадистерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзі ораза ұстағандығы сапарда жүрген кезде және сапарда жүріп ораза ұстаған адамдарға рұқсат бергендігі баян етілген. Ондай болатын болса, бұл аяттың мағынасы, яғни кімде-кім ауру болып аузын ашып жіберсе, кімде-кім сапарда болып аузын ашатын болса, онда дәл сондай мерзімді басқа уақытта тұтып берсін деді. Яғни күніне күн тұтып берсін деді. Әр күніне бір күн. Себебі бұларға ауыз ашуға рұқсат. Егер кімде-кім рұқсатсыз аузын ашатын болса, оразасын бұзатын болса, онда ол адамға каффарат міндетті болады. Алла субханаху тағала ол жайында басқа аяттарда баян еткен және басқа аяттарда басқа үкімге қатысты. Бірақ оразасын әдейі бұзған адамға қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде каффарат міндет екендігі айтылады. Каффарат ол, яғни мысалы бір адам себепсіз оразасын ашып жіберетін болса, оразаның күнінде әйелімен қосылатын болса, ол адамға 60 күн ораза тұту міндетті болады. Ал сапарда жүріп немесе ауру болып аузын ашқан адамға тек қана қазасын тұтып беру міндет болады. Каффарат оған міндет емес. Яғни басқа күндерден дәл сондай мерзім тұтып беруі міндетті. Юридуллаху бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра ва литукмилул иддата ва литукаббируллаха ала ма хадакум ва лааллакум ташкурун. Алла сендерге жеңілдікті қалайды, қиындықты қаламайды. Һәм сендердің сол мерзімді толтырып, өздеріңді тура жолға салғаны үшін Алланы ұлықтауларыңды қалайды. Бәлкім шүкір етерсіңдер деді. Бұл аяттан ғұламаларымыз мынандай мағына шығарады. Юридуллаху бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Алла тағала сендерге жеңілдікті қалайды, ауырлықты, қиындықты қаламайды деп жатыр. Алла субханаху тағала негізі бізге оразаны бұдан көп етіп міндеттейтін болса, міндеттеуді қалағанда Алла солай істереді. Бірақ 12 айдың бір айын ғана бізге ораза етіп бекітті, міндетті ораза етіп бекітті. Одан кейін сол айдың ішінде түрлі жағдайларға түскен адамдарға ауыз ашуға рұқсат берді. Ауру болып қалсаң ораза тұтуға міндетті емессің. Сапарға шықсаң ораза тұтуға міндетті емессің. Әйел адам баласын емізіп жатса, баласын емізген сайын қиналып жатса, оған ораза тұтуға міндетті емес. Және
жүкті әйелге де тура сондай. Алла субханала тағала бізге ауырлықты қаламайды, қиындықты қаламайды, жеңілдікті қалайды. Сол үшін сондай бізге ісімізді жеңілдететін үкімдерді беріп қойды. Және сондай-ақ бұл аяттан шығатын тағы бір мағына, Алла субханала тағала бізге басқа күндерден осы оразада кеткен күндерді өтеп беруімізді талап еткен кезде, яғни әлгі күндер арасын үзбестен болуы міндет емес. Басқа күндерде ораза тұтқан кезімізде тура оразадағыдай арасын бөлмей тұту міндетті емес. Егер ондай болатын болса, онда қиындық болар еді. Одан кейін Алла субханала тағала «Валитукмилул идда», яғни мерзімді толтыру деді. Мерзімді толтыру. Оразада 30 күн міндетті болды ма, соның сіз мысалы 10 күнін жіберіп алдыңыз ба, сол мерзімді, яғни уақытты Алла тағаланың бекіткен, оразаға бекіткен уақытын толтыру үшін мына жақтан 10 күн тұтып беруге міндеттісіз. Алла субханала тағала сол мерзімді толтырып дейді. Яғни негізгі мақсат мерзімді толтыру. Мерзімді сіз 10 күнді бөліп толтырсаңыз да болады, немесе бәрін қосып 10 күнді арасын үзбестен толтырсаңыз да болады. Бастысы Алла субханала тағала айтып жатыр: «Валитукмилул идда». Әлі кеткен күндерді, қаза болған күндерді толтыру деп жатыр. Қалай толтырсаңыз да, сіз бастысы толтырсаңыз болды. Яғни арасы үзілмеуі шарт емес. Егер үзбей тұту міндетті болғанда, онда Алла субханала тағала оны бізге баян етер еді. Басқа мәселеде Алла субханала тағала мысалы айтты: «Шахрайни мутатабиайн». Адам өлтірген кісіге қатысты тәубе етсе, 2 ай ораза тұтуы керек деді. Шахрайни мутатабиайн, яғни арасын үзбестен, арасын үзуге болмайды деді. Бұл жерде Алла субханала тағала тек қана кеткен күндеріңді толтырсаң болды деді. «Валитукаббируллаха аля ма хадакум ва лааллакум ташкурун». Және сондай-ақ Алла сендерден өзін ұлықтауларыңды қалайды деді. Әлбетте Алла субханала тағала осындай бізге керемет құлшылықты берді. Ол құлшылықтың адамның өзіне, тақуалығына, қоғамға, денсаулығына берер пайдасы өте зор. Сондай керемет құлшылықты беріп, өзіне құлшылық етуге бізге мүмкіндік берген, және ол құлшылықта ешқандай бізге қиындық бермеген, керісінше біздің ісімізді жеңілдететін үкімдерді берген Алла субханала тағала өзін ұлықтауға лайық. Және сондай-ақ кейбір уламаларымыз, соның ішінде Ибн Аббас радиаллаху анхума бұл жердегі «Валитукаббируллаха аля ма хадакум», яғни Алланы ұлықтауларың үшін деген сөз, бұл айттағы тәкбир, Алланы ұлықтауға қатысты деген. Енді ол мәселеде уламаларымыздың арасында әртүрлі көзқарас бар. Ол мәселенің үкімінде біздің Ханафи мазхабында жалпы тәкбир айту ораза айтында міндетті емес. Жалпы тәкбір айтсаңыз рұқсат. Ханафи мазхабының кейбір уламалары сүннет дегенде риуаятты келтіреді. Яғни белгілі бір уақытқа байланысты емес, жалпы сол күндерде Алланы ұлықтайтын, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла иляха илляллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд деген осы тәкбирлерді айтсаңыз, ол өзіңіз үшін хайырлы, оның сауабы мол. Ал құрбан айт кезінде бұл тәкбирлер әр намазда айту міндетті болады. Әлгі тәкбірді айту міндетті болады. Білесіздер оны. Сол Арафа күнінен бастап айттың 4-ші күніне дейін адамдар тәкбір айтады. «Валааллакум ташкурун», бәлкім шүкір етерсіңдер дейді. Бәлкім шүкір етерсіңдер. Яғни адам Алла субханала тағаланың өзіне берген осындай мүмкіндіктері үшін көптеген шүкірліктер айтуы керек. Алла субханала тағалаға шүкіршілігін білдіру керек. Аллаға шүкіршілікті білдіру әлбетте осы Алланың бізге міндеттеген бұйрықтарын орындаумен болады. Адам қалай шүкіршілік етеді? Сол Алланың міндеттеген құлшылықтарын орындаумен.
шүкірлік дегеніміз тек қана тілмен Құдайға шүкір деу емес. Себебі ондай шүкіршілікті адамдардың көбісі айтады. Бірақ Алла субханала тағала «Ва қалилу мин ибадия шакур», менің пенделерімнің азы ғана маған шүкіршілік етеді деп жатыр. Неге Алла субханала тағала азы ғана шүкіршілік етеді деп жатыр? Себебі шынайы шүкіршілік бұл біріншіден Алла тағаланың бұйырғандарын орындап, тыйған дүниелерінен тыйылуымен болады. Әлбетте, шүкіршіліктің мұндай түрін адамдардың көпшілігі орындай бермейді. Алла субханала тағала «Валааллакум ташкурун», Аллаға құлшылық ету арқылы, Алланың бұйырғандарын орындап, тыйғандарынан тыйылу арқылы Аллаға шүкіршілік етіңдер деп жатыр. Келесі аятта 186 аятта Алла субханала тағала айтады: «Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб, уджибу даъвата да'i иза да'ан, фальястаджибу ли ва лиюъмину би лааллахум яршудун». Ал егер муъмин құлдарым сенен, уа пайғамбар, мен туралы сұрайтын болса, расында мен жақынмын. Дұға етуші ықыласпен дұға етсе, жауап беремін, яғни оның дұғасын қабыл етемін. Сондықтан олар маған шынайы сеніммен жауап қатып, маған иман келтірсін, бәлкім сонда дұрыс жолда болар деді. Енді бұл аяттың ораза аяттарынан кейін келуінің сыры неде? Ғұламаларымыз айтады, бұл аяттың ораза аяттарынан кейін келуінің сыры, Аллаху алам, әлбетте ақиқаты Аллаға аян. Адам ораза тұту арқылы руханиятқа самғайды, ораза тұту арқылы Аллаға жақынырақ болады. Және ол адамның дұғасы иншаллах қабыл болады. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 3 түрлі адамның дұғасы қайтарылмайды деді. Соның бірі ас-саим. Ас-саим ла турадду даъвату. Ораза тұтқан адамның дұғасы қайтарылмайды. Неге? Себебі ол адам Аллаға жақын. Сол үшін де Алла субханала тағала өзінің жақындығын білдіретін аятты ораза аяттарынан кейін, оразаға байланысты аяттардан кейін келтіріп жатыр. Және Алла субханала тағала бұл жерде «Ва иза саалака ибади», егер пенделерім сенен сұраса, мен жайында сұраса, «Фа инни қариб», мен оларға жақынмын дейді. Жалпы Құранда «Саалака ясалунак», сенен олар сұрайды, сенен олар сұраса деген секілді аяттар бірнеше жерде келеді, бірақ басқа жерлерде келген кезде Алла субханала тағала «Қул» дейді, айт деген сөзді келтіреді. Мысалы «Ясалунака анил ахилла», олар сенен ай жайында сұрайды. «Қул», айт ей Мұхаммад. «Ястафтунак», олар сенен мына мәселеде пәтуа сұрап жатыр. «Қул», айт ей Мұхаммад. «Ясалунака анил хамр», олар сенен арақ жайында сұрайды. «Қул», айт ей Мұхаммад. «Ясалунака анил махид», олар сенен етеккір жайында сұрайды. «Қул», айт. Ал бірақ «Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб», пенделерім мен жайында сенен сұраса, онда мен жақынмын дейді. Яғни Алла субханала тағала бұл жерде өзінің жақын екендігін және Алладан дұға тілеу үшін ортада біреудің болуының қажет емес екендігін айтып жатыр. Ал үкім мәселелеріне қатысты аяттарда Алла субханала тағала «Қул» деп жатыр, айт ей Мұхаммад деп жатыр. Неге? Себебі үкімді білуде біз пайғамбарымызға мұқтажбыз. Бізге Алланың үкімін жеткізетін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам болмаса, біз діннің үкімдерін біле алмаймыз. Сол үшін де біздің ғұламаларымыз айтады, имам Абу Ханифа рахмахуллахтан сондай риуаят келеді, «Шүкрул мун'ами ваджибун ақлан» деді. Яғни адам ақылымен Алла тағаланы танып, Аллаға иман келтіруге міндетті дейді. Неге? Себебі адам ақылын істететін болса, дұрыс істететін болса, дұрыс пікірлей алса, бұл дүниенің жаратушысы бар екенін міндетті түрде біледі. Ақылы оны соған жеткізеді. Ал бірақ одан кейін Аллаға қалай құлшылық қылу керек деген мәселеде ол жерде адамның ақылы жетпейді. Адам мысалы ақылымен намазды бекіте алмайды. Мынандай құлшылық істеймін, ол таңертең 2 ракат болады, түсте мынанша ракат болады деп ол оны ақылмен бекіте алмайды. Адам Алланың үкімдерін білуде, фиқ мәселелерін білуде пайғамбарға және сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мұрагерлері болған ғұламаларға мұқтаж, діннің үкімдерін баяндап беруде. Бірақ дұға жасауда адам қолын жайып, «Я Алла» деп бірден Алладан сұрай бере алады. Алла тағаланың, Алла мен пенденің арасында ешқандай бір дәнекер,
Алла мен пенденің арасында пенденің дұғасын тосып қалатын еш нәрсе жоқ. Сол үшін де ғұламаларымыз айтады ғой, Алла тағаланың есігінің алдында ешқандай күзетші жоқ, Алла тағаланың есігінің алдында ешқандай бағанағы қазіргі тілмен айтатын болсақ секретар, басқа деген нәрсе жоқ. Алла субханала тағаланың есігі, дұға есігі әрбір адамға ашық. Сол үшін де Алла субханала тағала бұл жерде айт деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатқан жоқ. Фаинни қариб, мен жақынмын деп жатыр. Енді бұл аяттың түсу себебіне қатысты мынандай хадистер келген. Бірде бір араби пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келіп, уа Алланың елшісі, ақарибун раббуна фанунаджих ам баидун фанунадих. Раббымыз бізге жақын ба, біз мінәжат жасап, яғни сондай бір бәсең дауыспен дұға жасаймыз ба, немесе фанунадих, оны шақырамыз ба, яғни ол ұзақта ма, дауысымызды көтеріп шақырамыз ба деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан сұрайды. Фанзалаллаху тағала хадил ая, сол кезде Алла субханала тағала осы аятты түсірді дейді. Бұл бір хадис. Екінші бір хадисте келеді, имам Бухари, имам Муслим, тағы да басқа да ғұламалар келтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірде шайқаста сахабалармен бірге болды. Сонда сахабалары Алланы ұлықтау сөздерін, дауыстарын қатты көтеріп, сондай бір көтеріңкі дауыстармен айтты. Дұға жасаған кезде, сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, иннакум ла тадауна асамма ва ла ғаиба. Сендер бір естімейтін біреуді, яғни керең болған, саңырау болған біреуді, немесе ғайып болған біреуді шақырып жатқан жоқсыңдар. Ұзақта болған, естімейтін біреуге дұға жасап жатқан жоқсыңдар. Иннама тадауна самиан қариба. Сендер естуші болған, жақын болған Алла тағалаға дұға жасап жатсыңдар, Алланы ұлықтап жатсыңдар деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Алла субханала тағала сол кезде осы аятты түсірді дейді. Осы аятты түсірді. Яғни Алла субханала тағала бұл аяттарда жалпы өзінің жақын екендігін білдіріп жатыр. Әлбетте Алланың жақын болуы немесе күнәһар пенделерінен ұзақ болуы ара қашықтықпен емес. Бұл жайында имам Абу Ханифа рахимахуллах Фиқхул Акбар кітабында айтып кеткен. Алла тағаланың сүйікті құлдарына, мұмин құлдарына, Аллаға бағынатын, Алланың бұйрықтарын орындайтын құлдарына жақын болуы мейірім рахымымен, ал күнәһар пенделерден ұзақ болуы ол да Алла субханала тағаланың оларға азап түсіруімен, оларға қаһары жауымен болады. Алла субханала тағаланың пендеге жақын болуы, ұзақ болуы ара қашықтықпен емес. Және Алла субханала тағала бір аятта «Ва нахну ақрабу илейхи мин хаблил варид». Біз адамға күре тамырынан жақынбыз дейді. Адамға күре тамырынан жақынбыз. Әлбетте бұл жердегі жақындықта бұл физикалық жақындық емес. Алла субханала тағала айтады: «Уджибу даъвата даъи иза даъан». Егер бір адам қажетін сұрайтын болса, мен оның қажетін беремін дейді. Уджибу даъвата даъи иза даъан. Яғни адам Алла субханала тағаладан көптеп өзінің қажетін сұрауы керек. Пендеден сұрасаң ашуланады, Алла тағаладан сұрамасаң ашуланады. Алла субханала тағала қолын көтеріп қажетін сұраушы пендесін жақсы көреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям аяқ киіміңнің бауын болса да Алла тағаладан сұра деді. Яғни Алла тағаладан сұраған кезде, ой, мынау болмашы нәрсе, бұны сұрамайын, мен тек қана күрделі мәселелерді сұрайын деген нәрсе болмайды. Кез келген қажеттілігіңіз бар ма, Алла субханала тағаладан бәрін сұраңыз. Алла субханала тағала өзінің сұраған құлын жақсы көреді. Және дұға біздің өмірімізде, жалпы құлшылығымызда, біздің шариғатымызда өте маңызды рөл ойнайды. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ад-дуау мухул ибада, имам Термизи келтірген хадисте, дұға құлшылықтың өзегі деді. Және Нуаман ибн Башир радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан мына сөзді риуаят етті: ад-дуау хуал ибада. Дұға бұл құлшылық деді. Яғни сіздің дұғаңыздың өзі құлшылық. Және артынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям удауни астаджиб лакум. Менен сұраңдар, мен сұрағандарыңды беремін, дұғаларыңды қабыл етемін деген Алла тағаланың сөзін оқып берді. Ондай болатын болса, әрқайсымыз бүкіл қажеттіліктерімізді, мұқтаждығымызды
Алла субханала тағаладан сұрауымыз керек. Сонда Алла субханала тағала бізге тілегенімізді береді. Енді Алла субханала тағала сұрағанымызды беру үшін біз не істеуіміз керек? Фалестажибу ли. Сондықтан олар маған шынайы сеніммен жауап қатып деді. Жауап қатып, валюмину би, маған иман келтірсін деді. Яғни сен иман келтіру арқылы, Алла тағаланың бұйрықтарын орындау арқылы Алла субханала тағаладан өзіңнің дұғаларыңды қабыл етуін сұрайсың. Алланың бұйрықтарын орындамастан, Алла субханала тағаланың тыйғандарынан тыймастан жүріп дұға тілейтін болсаң, ол дұғаң әлбетте қабыл болмайды. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге бір адам жайында айтты. Көптеген сапарда жүреді деді, қасиетті мекендерге барады, үсті шаң-шаң, ұйпа-тұйпа шашы, көптеген сапарда жүргендіктен сондай халге түскен, қолын көтеріп я раббым деп дұға тілейді, бірақ оның жегені харам, ішкені харам, кигені харам, дұғасы қайдан қабыл болсын дейді. Яғни сіздің жегеніңіз харам болса, ішкеніңіз харам болса, адамдарға зұлымдық жасап жүрген болсаңыз, онда дұғаңыз қабыл болмайды. Алла субханала тағала мен дұға тілеушінің дұғасын қабыл етемін дейді. Сол үшін де фалестажибу ли, яғни менің парыздарымды орындасын, тыйғандарымнан тыйылсын, маған иман келтірсін деді. Иман келтірсін, сол кезде мен олардың дұғаларын қабыл етемін деді. Осы істерді істеу арқылы дұғаларының қабыл болуына әрекет етсін деп Алла субханала тағала айтып жатыр. Егер біз Алла тағаланың бұйырғандарын орындасақ, Алла тағала сұрағанымызды береді. Алла тағаланың бұйырғандарынан бас тартсақ, Алла субханала тағала сұрағандарымызды бермейді. Алла тағала біз онымен қандай мәміледе болсақ, сондай мәміледе болады. Мысалы, фадкуруни азкуркум, мені зікір етіңдер, мен сендерді зікір етемін деді. Мен сендерді зікір етемін, яғни сендерді еске аламын. Мені еске алыңдар, мен сендерді есіме аламын. Насуллаха фанасияхум, яғни сіз қандай мәміледе боласыз, Алла субханала тағала сондай мәміледе болады. Сіз Алла тағаладан дұғаңызды, қажетіңіз сұраған кезде, сонымен қатар Алла тағаланың бұйрықтарын орындауыңыз қажет. Сол кезде иншалла Алла тағала дұғаларыңызды қабыл етеді. Бұл жерде ғұламаларымыз айтыпты, әл-истижаба, яғни истижаба дегеніміз Аллаға бойұсыну, Алланың бұйырғандарын орындау депті. Және сондай-ақ Аллаға иман келтіруіміз керек. Сол кезде Алла субханала тағала айтады, лааллахум яршудун, бәлкім сонда олар дұрыс жолда болар деді. Яғни Алла тағаланың бұйырғандарын орындап, тыйғандарынан тыйылатын болсаңыз, сондай халде жүріп Алла тағаладан қажетіңізді сұрайтын болсаңыз, иншалла сіз тура жолда боласыз, хидаятта боласыз. Алла субханала тағала екі дүниенің жақсылығына сізді бастап қояды. Бұл дүниеде де, ақиретте де Алла субханала тағала сізді өзінің хидаятына бастайды. Алла субханала тағала бәрімізді сол Алланың бұйрықтарын орындап, Аллаға иман келтіріп, Алла тағаладан мұқтаждығын сұрап, тура жолды тапқан, хидаятта болған пенделерін етсін. Иншалла осымен тоқтаймыз. Келесі дәрістерде Бақара сүресінің басқа да аяттарының тәфсірін үйренетін боламыз. Алла субханала тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирук ва атубу илейк.